Құрманғазылық көлік басқарушы азаматтардың басым бөлігі қауіпсіздік белдігін тақпай, күндізгі жарық шамдарын жақпай жүретіндігі анықталды. Телепатроль назарына суық қаруды тасымалдаған азамат ілікті. Ауданға арнайы барып келген әріптесім Жұлдыз Қайрат қызы әңгімелейді. 16 қаңтар күні кешкі сағат 8-дер шамасында Құрманғазы ауданы Сүйіндік ауылында мемлекеттік нөмірі Лада 21-214 автокөлігі тоқтатылды. Көлікті тексеру барысында 16 калибрлі 2 ұңғылы аңшы мылтығы мен 12 калибрлі 1 ұңғылы сиямес қаруы табылып тәркіленді. Мылтық иесінің айтуынша әкесінен қалған мұра дейді. Бұл қарулар бұрын марқұм әкемнен қалған. Екеуде ма? Екеуде, иә. Аха, сол енді бұны ескі военеге апарып тауға. Ол военеге қажеті орнасқан? Сүйіндіктің солтүстік бағында бағында орнасқан. 12 километр жерде. Жоқ, ол екі қаруды сіз не себептен сол бір жерден қажа қалып бара жатсыз? Ол бұрын екі болғанда біріншісін мен апрель айында біреуін тығып сап едім. Ол 16-шы маркалыны. Калибрлы. Калибрлы, иә. Соны қасына қосып 12-сімен кішкене алшақтау жаңа әскери ғимарат қалып баттым военеге. Енді азаматқа қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 287-ші бабы 3-ші бөлігіне сәйкес іс қозғалды, ал қарулар сараптамаға жіберілді. Кресті елді мекені Адай дүкенінің тұсында Лада 21-15 автокөлік иесінің күндізгі уақытта жарық шамын жақпай келе жатқандығы анықталды. Сұрап көрген едік, ұмытып кеттім деп ақталды. Азаматқа қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 602-ші бабы 2-ші бөлігіне сәйкес 5 айлық есептік көрсеткіш негізінде 6012 теңге көлемінде айыппұл салынды. Егер азамат төлемеген жағдайда 12625 теңге төлейтін болады. Телепатруль тобымен жергілікті полиция қызметкерлерінің рейдтік шарасы жалғасуда. Кезекті камера объективіне мына газель көлігін басқарушы азамат түсті. Тексере келе жүргізушінің көлікті құжатсыз басқарып келе жатқандығы анықталды. Жол сақшыларына біраз мінез көрсетті, мойындағысы келмеді. Заңда көрсетілгендей азаматтың көлігі ақылы автотұраққа жеткізіліп, 5 айлық есептік көрсеткіш негізінде айыппұл салынды. Сондай-ақ Абай көшесі тұсында келе жатқан мына автокөлік иесі күндізгі уақытта жарық шамын жақпай келе жатыр екен. Тоқтаттық. Парни жақпай жатса. Парда жоқ, мектептен қозғалған сол. Қозғалды, осы жерге қозғалып келдіңіз. Автокөлік қозғалмасты бұрын. Автокөліктің жарық шамы күндізгі тәуліктің шамы жауы. Қозғалмасты бұрын жауы міндетті ғой. Ары қарай Құрманғазы ауданының 40 шақырым жерде орналасқан Сафон ауылына да келіп жеттік. Көп ұзамай-ақ тәртіп бұзушы азамат көзге ілікті. Заңда көрсетілгендей әрбір көлік басқарушы азамат қауіпсіздік белдігін тағуға міндетті. Алайда сафондық жүргізушілер бұл заңға бағынғысы жоқ. Мемлекеттік нөмірі 638 ВАЗ 21-07 автокөлік иесі тоқтатылды. Анықталғандай қауіпсіздік белдігін тақпай көлік басқарған. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 193 бабының 2-ші бөлігімен, яғни автокөлік басқарып қауіпсіз белгіні тақпағаны үшін сізге әкімшілік хаттама толтырылады. Азаматқа қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 593 бабы 2-ші бөлігіне сәйкес әкімшілік хаттама толтырылып 6012 теңге көлемінде айыппұл салынды. Мына азамат та заңды белшеден басып келеді. Мән-жайды анықтадық, ұмытып кеткенін айтып бір жолға кешірім сұрады. Енді ауылдың іші ғой. Бір кешірім жасаңыз, ауылдың іші ғой. Енді Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 593-ші бабы 2-ші бөлігіне сәйкес әкімшілік хаттама толтырылып айыппұл салынды. Одан әрі қарай рейдтік шараны Ақтөбе Астрахан тас жолында жалғастырдық. Катяевка бекетіне келдік. Алайда мұнда ешқандай заң бұзушылықтар анықталған жоқ. Түнгі сағат 10-дар шамасы Манаев көшесінің тұсында ВАЗ 21-99 маркалы автокөлік иесі тоқтатылып құжаттары тексерілді. Анықталғандай көлік басқарушы азаматтың құжаттары жоқ. Ол аз десеңіз, жүргізуші куәлігінен айырылғандығы белгілі болды. Құжатсыз неге басқарып жүрсіз автокөлікті? Кісі алып кеткен ма? Құрасам сол. Иә. Көрсетпей ме? Парад болып қатты сол. Жүргізуші куәлігі жоқ, уже кісі тасып кетті.
Енді азаматқа қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 612-ші бабы 3-ші бөлігіне сәйкес 10 айлық есептік көрсеткіш негізінде айыппұл салынды. Айта кетейік, өткен жылдың қорытындысы бойынша Құрманғазы ауданында қауіпсіздік белдігін тақпағандар саны 1135. Жол көлік оқиғасынан қаза тапқандар саны 4. Күндізгі уақытта жарық шамын жақпай көлік басқарған азаматтардың саны 2153. Алкогольдік ішімдік ішіп көлік басқарған азаматтардың саны 91. Жұлдыз Қайратқызы, Артур Ботпанов, жаңалықтар қызметі, Құрманғазы ауданынан.